қасиетін, ұстазым бар сенің қасиетін. Білім берген, ой берген, ақыл берген, көз алдымнан кетпейді ау. Менің сүйікті ұстазым Ләззат Мадиярқызы. Сізге шын жүрегімнен алғыс айтамын. Маған және сыныптастарыма әріп үйреттіңіз, оқыттыңыз, білім бердіңіз. Біз сізді жақсы көреміз. Рахмет сізге, ұстазым. Құрметті Ләззат Мадиярқызы, менің сізге алғысым шексіз. Сіз бізді 4 жыл бойы тәрбиелеп, білім бердіңіз. Мен сіздің сеніміңізді сақтаймын. Құрметті Ләззат Мадиярқызы, сізге алғысымыз шексіз. Бізге білім беріп, үлкен өмірге қадам бастырдыңыз. Сізге ұзақ өмір, зор денсаулық, білімді шәкірттеріңіз көп болуын тілеймін. Мен сіздің үмітіңізді ақтаймын. Ләззат Мадиярқызы, мен сізді қатты сағындым. Сіздің берген 4 жыл біліміңіздің жемісінің дәмін әлі татқызатын боламын. Сіз ешқандай қиындыққа қарамай, менің еркеліктеріме шыдап, мені 4 жыл бойына оқыттыңыз. Сіздің біліміңіздің арқасында біз осындай ақылды адам балалар болдық. Сіз бізді өте кішкентай кезімізде жылағанымызда қарамастан оқыттыңыз. Қазір енді ортаңғы буынға өткен кезде сіздің еңбектеріңізді еске алатын боламыз. Мен сізді қатты сағындым. Мен сізге алғыс айтқым келіп тұр. 1-ші сыныптан бастап бізге әліпбиді үйреттіңіз. Сізге зор денсаулық, зор байлық тілейміз. Біз сізге бас иеміз. Жетекші Ләззат Мадиярқызы, біз сізге көп алғыс айтамыз. Сіз бізге білім, тәрбие бердіңіз, оқыттыңыз, тоқыттыңыз. Біз сізге өте көп қарыздармыз. Ұмытылмас 4 жылыңызды бізге арнағаныңыз үшін көп алғыс білдіреміз. Құрметті Ләззат апай, ең алғаш мектеп табалдырығын аттап сізбен кездестім. Маған қалам ұстауды, оқуды үйреттіңіз. Екінші анамдай болдыңыз. Сізге алғысым шексіз. Рахмет сізге. Саламатсыз ба, құрметті Ләззат апай? Бізге білімнің нәрін беріп, бар күшіңізді салып, еңбек еттіңіз. Сізге деген алғысымыз шексіз. Сізге мықты денсаулық, ұзақ өмір тілейміз. Сіз біздің алғашқы ұстазымыз болғандықтан, біз үшін орныңыз ерекше. Біз сізді құрметтейміз, ұмытпаймыз, үмітіңізді ақтаймыз. Құрметпен, шәкіртіңіз Нұрмұхамед. Күтеді біздерді үміт алдан, ұстазым мен сені ұмыт алман. Үйретем деп өмірдің парасатын, ағарды ғой біз үшін қара шашың.